не дауысым мынау не? Қалада ешкім жоқ жоқ. Үйде біреу жүр ме? Е, бұл қайсың е? Кім бұл е? Тиіспе маған, мен әлі бойдақпын. Үйдің өнде жоқпыз ғой, бала шағамыз жоқ ешкім жоқ. Сен кімсің е? Ә, кімсің? Тиіспеш маған. Тиіспе маған, мен әлі бойдақпын, үйленген жоқпын мен. Тиіспе! Бойжеткеннің дауысын ауыстыру керек. Суретін салып біттім ба? Жоқ, бұл суретті мен асықпай әдемілеп салуым керек. Неге сен суретіңді әдетте тез салмайсың ба? Бұл суретпен мен сурет жерінің байқауына қатысамын ғой. Өзіңше үй жұмыстарын орындап біттің бе? Иә, тек бірақ есеп қалды. Соны шығарып тастасам болды. А, бітіп қалыпсың ғой, менде де сондай болса ғой. Уайымдама, байқауға болса асықпағаның жөн. Не дегенімен ұтуыңа тілектеспін. Рахмет, сен де ертең сабақтан бес ал. Құдай қаласа. Қыздар, жинастырыңдар, тамақтан ішіп алыңдар. Жарайды, әке. Әке, ауырып қалғансыз ба? Неге жиі жөтеліп жүрсіз? Білмеймін, солай сияқты ғой. Асханада мамаларын күтіп отыр, тамақтарын ішіп алыңдар бар. Қап, бірақ есеп қалған кезде осылай бөле береді ғой. Қазір келген соң бітіре саласың ғой, кет. Мен өскенде мұқты болама. Аға, не болды? Өскенде Головкин боламын деп шештіңіз бе? Аға, жо... Мұна, палас шаң екен дәс соны жақынан қаген деген бұл? Аға, өтірік айтпаңызшы, сіз тренировка жасап жатырсыз ғой. Мотивацияңыз оян кетті ма? Е, тоқташ, сендерге қанша рет айтам, бөлмеге кіретін кезде есік тоқылдасып кіріңдер деп. Ой, аға, мықты адам болу үшін тамақты көп ішу керек. Сол кухняға шақырып жатыр мама. Ой, кәз, барам, мазамдаумаш. Папа, папа, Алижан аға не істеп жатыр, білесіз бе? Айтпа, айтпа деймін саған. Алижан аға жаттығу жасап жатыр екен. Жаттығу жасау деген жаман нәрсе ме? Қайта жақсы нәрсе емес пе? Жарайсың балам. Әні, көрдің бе? Қызық жасап жатты да енді. Неге сендер осы бір шақырғанда келмейсіңдер тамаққа? Ой, Алижан ғой. Барыңдар ас үйге, мамаларын күтіп отыр. Мен кеттім. Қайда кеттіңіз? Алыс жаққа, ұзақ уақытқа. Жарайды. Жарайды. Бүгін мектепте бір қызық жағдай болды. Қандай жағдай? Сыныптастар ұстазың бір заты жоған ғой. Сосын сол затын қатты іздеді, бірақ сыныпта бәрі жақсы көрмейді. Марал деген қыздар көріп еді. Сосын не болды? Сол қыз бекен ұрлаған? Иә, бәрі өмірде солай болады, бірақ мүлде олай емес екен. Ол қыз мүлде кінәсіз екен. А, барлығы таңғалған шығар, иә? Иә, енді бұл жағдайдан түйінгеніміз, адамды ұнатпасаң оған мүлдем күнә тағуың керегі жоқ екен. Соны түсіндік. Осы аға, сіздің сыныңызда оқығым келеді. Күн сайын қызық жағдайлар болады ғой. Айтасың ау сенде. Айтпақшы, Сарыларды көріп қайту керек еді. Маған да Алижанмен жолығу керек еді. Бір-бірімізді көрмегелі көп болды.
Олар соңғы кезде үйлеріне шықпай кетті ғой. Айтпаш, бір күні көрісу керек еді. Ақылбек інім, ауаға. Саған бір өтінішім болып тұр. Әрине. Сіздер жайдан жай шақырмайсыздар ғой, білемін ғой. Айта беріңіз. Енді өзім көріп тұрғандай ауырып жүрмін. Емделмесем болмайды, асқынып кетуі мүмкін. Менің дәрігерде таныстарым жоқ аға. Жоқ, сен түсінбедің. Мына балаларға қарайтын ешкім жоқ. Ана жеңгең азаннан кешкейін жұмыста. Соларға қарап берсің деп едім. Аға, мен тәжірибем жоқ қашқанда, мен қалай қараймын бұларға? Қалай қалай маған сені тапсайсыздар ғой, мен өзім әлі баламын. Ақылбек, өтініш. Мен ауруханада жатып емделмесем болмайды. Сен енді әке орнына әке болып берсің бол. Мен сол боламайын деп тұрмын ба, аға? Мен балаларға келген кезде мүлдем тәжірибем жоқ қой, аға, білесіз ғой сізді. Енді болады тәжірибең. Сенен басқа ешкім жоқ қой тапсыратын. Жарайды аға, бірақ көп қараймаймын аға, бірақ ағайтпашы үйде бұлай қиналатын ештеңе жоқ шығар. Жоқ, бұл кәдімгі үйдің тірліктері ғой, шаруасы ғой. Бопты аға. Сіз де больницада ауырып жата бермей ертерек қайтыңыз ғой. Жарайды, жарайды. Қиын ештеңе жоқ, қиын ештеңе жоқ деп алғанда әңгімені жібереді ғой. Иә, саған қиын ештеңе жоқ. Немді мен? Өмірімде мен жұмыртқа қайнатып көрмеген, бешпакет, нан турап көрмеген адам ғой мен. Маған үлкен жауапкершілік тапсырады да кетіп қалады ғой соларды. Таңғалдым. Аға, бірдеңе дедіңіз ба? Жоқ, ештеңе. Тамақ істеу қиын болып кетті ғой. Аға, тамақ қашан дайын болады? Қарнымыз қатты ашып кетті ғой. Сол тамақты бүгін ішпей ақ қойсаңдар болмай ма? Есіңіз дұрыс па? Болмайды ғой әрине. Тамақ қашан дайын болады? Қазір күтіңдерші, қазір жарты сағат мақұл ма? Жейсіңдер одан тамақты. Тура осылай айтқаныңызға жарты сағат болды ғой. Алғамай, орындар. Ас болсын. Ой аға, мынаны қалай жейміз біз? Кәдімгідей жейсің, аузыңмен жейсің ғой. Жендер де бар. Мен мынаны жемеймін, маған жен дұрыс тамақ керек. Сендер үшін қанша уақытым кетіп еңбектеніп жасадым ғой осы тамақты. Махаббатпен жасадым, жендерші. Или басқа тамақ заказ бергілерің келіп отыр ма? А ол қанша уақытта келеді? Жарты сағатта келеді. Түй. Ей, не болды? Көңіл күйлерің жоқ қой. Ойлап едім, бізді көрсе қуанады ма деп. Негізі сендерді көріп қуандық қой, бірақ басқа нәрсеге алаңдап отырмыз. Не нәрсеге? Айтыңдаршы ау. Қысқасы үйімізге бір туысқанымыз келген ғой. Не тамақ істей алмайды, не бізбен ойнамайды, болмайтын әңгімелер айта береді. Оның үстіне түнде қорылдайды. Ой, айтпашы, кеше дейтін. Мынау ағамыз қашан қояды екен, а? Айтпашы, ұйқы бермеді ғой тіптен. О, наконец-то. Қап, нанайя, енді ұйықтайтын болдым деп тұр едім. Бірақ бізге кеше күліп келу болмады. Түнімен ұйықтай алмадық қой. Ағаларың таза прикол сияқты ғой. Ой, жақтайтпаймызшы сол кісіні. Кім жақтырады дейсің сол кісіні? Енді не істейміз? Өміріміз бір күн бұрын түңілшеді ғой. Тамақты күйдіріп істеді, түнде ұйқы бермеді. Болмайтын әңгімелер айта береді, оның үстіне түнде футбол көреді. Қысқасы, менде сендерге бір идея бар. Жақсы болса айтсай, ақтығып бит. Қандай идея? Егер сендер ол ағаларыңа шыдай алмасаңдар, демек ол ағаларыңды қуып жіберу керек. Аға, мақұл, оны білеміз ғой, бірақ қайтып қуады. Міне соны ойлану керек, бірге ақылдасып дегендей. Бір жағынан дұрыс айтасыз, Ақылбек ағаны үйден қуып жіберуіңіз керек. Ал егер өзіңнен сұрасақшы? Қалай? Қашан кетесіздер? Ай, сол кісі жақында кетпейтін сияқты ғой. Егер ол Ақылбек ағаларыңызға тисе беріп, мінездеріңізді көрсетсеңіздер, ұзақ кетеді. Болмаса солай жасаңдаршы, жақтыртпаған, ұнатпаған адамның кейпін танытыңдар. Ой, былай ақ ұнатпаймызшы сол кісін. Қашан көрсін, футбол көріп отырған. А, онда жағдайларыңыз қиындау екен, сіздерге үйреніп алған екен ғой. Енді қайтеміз, әкеміз келгенше көнеміз. Айтпақшы, әкеміз қашан келеді? Білмедім. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. О, Реал мен Барса ойнап отыр екен ғой, ә? Көрейікші. Так, шығар.
Опа, а Месси бар екен. Жібер. Той! Жоқ! Шығар, бровка! Месси. Шығар, Месси! Гол! Опа, гол! Барселона гол соқты. Мә, мына ойын жазып алу керек, дәптер ма мына үйде? Қай жерде тұршы, тәптеп берін алар. Ручка. Так, Месси, бір гол, жазып қойасын. Ой, апасын, Реал кетіп қыла жазады. Екінші гол Неймар деп жазылайын. Аға, мен дәптерімді көрген жоқсыз ба? Жоқ. Менің мына жерде тұрған дәптерімді кім көрді? Тауып берсіндерші нағыздың дәптерін, Аға? Ау? Не істегенсіз менің дәптеріме? Ештеңе істеген жоқпын ғой, айналайын. Апайың осы қорықпа сен, ойын депші. Өзім жауап беремін апайыңа. Болмаса бір жаңа дәптер әперем мақұл ма? Бір футбол көремін. Жібер, шығар. Жыламашы, не болсын жоқ дәптерге бола жылан? Басқасын әперем, ботам жыламашы мақұл ма? Мұғалімге өзім жауап беремін. Қазір мороженое әперем саған. Ойын депші. Бекер тиісім сол дәптерге бар ғой. Ішім удай ашып жатыр. Жоқ, ол да қызығы адам деген көрінетін жерге дәптерін қоямын, дәптерін. Құрбысқа бекерден бекерге басынан бүкіл жазуын көшіріп бердім. Бүкіл жазуын. Оның үстіне таяна да маған ренжіп қалған сияқты. Жоқ, түсінбеймін мен адамдарды, түсінбеймін бірақ көрінетін жерге нем қорайын. Сумкаға салсай, кітаптың ортасына салып, көк бол салатын жерге көк бол. Хорошо, ол дәптерімнен басқа жаққа барған жоқпын. Негізі бар ғой, үш рет сұрай салу керек. Мынау кімдікі, мынау кімдікі деп сол кезде кінәсіз болар мүмкін деді. Жоқ, шашылтын іші шыға ма? Жоқ, басы үйтіп адам ба? Ей, ойбай! Ойбай! Ой! Ойбай! Мынау не болды? Осынес. Аға, киімімді түктеп болдыңыз ба? Қараса әрмежмеж қой, түктеген жоқ мен. Енді түктейін, басқа не қайы? Онда неғып пұшақты алғаныз, үйті 2 сағат болды ғой? Өтіктейін ба, сен мамаға ақыл айтын, патсан, жоғына не қайы? Аға, енді үйленуатық деген сөзіңізді қорқу керек. Алижан, осы сен басқа киімдерің жоқ ба? Жоғы, жағыз кеймім осы ол. Тажалыңаш, барамайсын, а? Ой, ағай, қойыңызшы, әкеңізші. Жоқ, бермейм. Бәсе, бірдеңе білдігдіңіз қосыз. Жәбет. Жаман болыпты ғой, а? Бұдан артық шыдай амайын. Қалай шыдауға болады маған? Оның үстінде мен дәптерім бас жүзін шығарып тастады. Адам деген еңбектен жұмыстарын орындап тастаса, бұлай жалғаса берген болса, неге бірден әкелеріне айтпайсыңдар? Қойш, бұл жүрлі сияқты ғой. Жайнап кенесем жүр, сол кісіге ұрыс бермей ма? Ой, мамам жұмыста ғой. Білесіңдер ғой, оның бізде мүлде шаруасы жоқ. Жұмыс басты адам ғой. Шынымен де бірақ, сендерде соң қалмау бар. Не осы ағаларыңа көнесіңдер, не әкелеріңе шамданасыңдар. Әкеміз бізге қалай көмектесе алады? Қолынан келгенше шығар, не дейін мен әкелерің ғой. Жарайды, онда мен айтам. Папа, қалай сіз, неге үйге келмей кеттіңіз? Біз сізді қатты сағындық қой. Қысқасын, мен сізге үйдегі болып жатқан қызықтарды айтайын. Білесіз, мамам жұмыста бар жоғы білінбей жатыр. Олаңызшы, өткенде Ақылбек аға Әлижанның формасын үтіктеймін деп күйдірді. Ал оның алдында Даянаның дәптерін бүлдірді. Ал бүгін бізді тасап кетіп қалды бір жаға. Әке, өтінішсізден Ақылбек аға бізбен мүлді тұрмай қосыншы. Біздің үйге келгелі бері біздің өміріміз күрт жаман жаққа қарай өзгерді. Сіз бар кезде бәрі күшті еді. Өтініш, келіңізші, жұстым жауап бермейсіз, хабарлассам алмайсыз.
Оо, қалайсыңдар ә, балалар? 5 минут бұрын жақсы едік қой. Үйдің ішіне не болған, заттарымыз қайда? Көшіріп жатқан жоқсыз ба, әлде сатып жатырсыз ба? Е, түсіндір шеметті. Шұғыл түрде ақша керек болып отырмаған. Аға, тоқтаңыз. Сіз ақылды шығарсыз, біздің үйдің заттарын сататын. Сіз біздің заттарды сатуға қарсымыз. Оу, ашуланбаңдар. Мен бұны жетіскенде сатып алған жоқпын, өткіземін. Бұны ескіні өткізіп, сендерге новыйын әперем, дәу телевизор әперем, стенаны алып тұратын. Аға, сізге сеніміз деген ме қалсы шынымды айтсам? Е, сеніңді ш маған, шынымен әперем. Қапа, жақсы ойын шықты, бір шайнан, қыш. Енді заттарды сатуға көшті ма? Бүгін үйді сатып жібермесе болды осы кісі. Қатты қойқан шы осы кісіден? Көресіңдер, одан бәрі шығады ше? Болмайтын ол, ау, там шектен шыққандық. Бұл үстін алдын алмасақ болмайды. Бүгін бір ойын бар еді деген несінді? Сонда бүкіл дүниемізді құмар ойынға тігіп жібермекші ме? Қой, қайдағын айтпаш, мен ол кісіні білем, құмар ойындарға қызықпайды. Сонда алдында дәптеріме не жазды, сол уақытта футбол көріп отты ғой ол. Даяна әпке дұрыс айтады, не болса да қосыламын. Не істейміз? Мұна жауымыз бүкіл үйімізді сатып жібермей тұрғанда алдына тосқауыл қояйық. Онда телефонын алып қояйық, сол кезде ойын өне алмай қалады. О, дұрыс айтасың, мен үйде бір мықты желді білемін. Сояққа заттарды тығып қоюға болады. Онда не ағып отырмыз, жүріңдер, тығайық. Қаяққа кетті мен телефонымды. Жер жұтып кетті ме, не қылды? Жаман телефон жерді жұтпайды ғой. Қырсық қой, қырсық. Осындайда таппай қарасың, керек кезде қаяққа қойдым ба оны? Қайқа қойды ме? Өй, не сен? Асылбектің телефоны ғой ма? Үйде қалдып көтті ғой ма бала, а? Сообщение толып қапты ішіне. Болмаса осы мұзды айтырамда баға телефоны табылғанша. Сообщениесін оқып бірек. Кіммен сөйлесіп жүрген ба бала? Папа, қалайсыз, неге үйге келмей кеттіңіз? Біз сізді қатты сағындық қой. Қысқасын, мен сізге үйдегі болып жатқан қызықтарды айтайын. Білесіз, мамам жұмыста бар жоға білінбей жады. Олаңызшы, өткенде Ақылбек аға Әлижанның формасын өтіктеймін деп күйдірді. Ал оның алдында Даянаның дәптерін бүлдірді. Ал бүгін бізді тасап кетіп қалды бір жаға. Әке өтінішізден Ақылбек аға бізбен мүлде тұрмай қосыншы. Біздің үйге келгелі бері біздің өміріміз күрт жаман жаққа қарай өзгерді. Сіз бар кезде бәрі күшті еді. Өтініш келіңізші, жазсам жауап бермейсіз, хабарлассам алмайсыз. Ой, мәшіне зыңдай бұратын жағдайы ләлә ғой. Ой, жұмысқа да бармаған ғой дұрш. Жұмыс осы мәшінеге келіп кетіп тұрген ғой. Пробегі нөл, даже минусқа кетіп кеткен ғой бұратын пробегі. Зыңдай ләлә мәшіне. Орылмаған, соғылмаған, не крашыны, не битый вообще. Үйдің ішінде тұрады ғой залтанды. Айдалмайды бұл мәшіне. Кезіңші, көрсеңші өз көзіңізбен келіп. Болды, болды. Аха. Мен сапала жерін жіберем бұратын қазір WhatsApp-ыңызға, аха. Все, хорошо. Давайте. Тезірек бұл жағдайды оларға ескертуіміз керек. О, не, машинаны сатайын деп жатыр ма? Ол не, машинаны сатайын деп жатыр ма? Я, сатайын деп жатыр. Біз өз құлағымызбен естідік, бір клиентпен сөйлесіп тұрды. Бұл тым шектен шыққандық. Үйдегі заттарды сата қоймай, әкеміздің жалғыз машинасына көшсін ма? Бұл жағдайдың алдын алуымыз керек. Қайтып алдын алсақ болады өзі.
Болмаса ше бұлай сендер, оны қамап қойындар, сол кезде сата алмай алады. Дұрыс айтасың, жазасын беу керек ондайлар. Бәріміз жабылсақ жеңеміз деп ойлаймын. Неге күшіміз жетпесе, не істейміз? Болмаса, ұйықтататын дәрі берейік. Жоқ, іш өткізетін дәрі берейік, зата жатқанымыз ақ қамалып қалар. Сонымен не істейсіңдер? Ақылбек ағалары машинаны сатып қоймауы керек. Уайымдамаңдар, біз оның алдына тосқауыл боламыз. Мұна ұшынес, балдар. Ойнаматсыңдар ғой, ә? Бұл ойын ғой, ә? Қайда ойнап істеп жатқан, біз білеміз сіздің арама ойыңызды. Арам ой? Қандай арам ой? Біз білеміз, сіз әкеміздің машинасын сатайын деп жатсыз. Білес па оны, ол машинаны әкеміз қалай еңбектеніп алғанын? Білем, білем. Маңға шұғыл тұрды ақша керек, содан сатып алдым қазір бәрін. Ойымдамаңдаршы, машинаның ақшасын кезінде не саттым, сол ақшаны бәрін сендерге қайтарып берем. Ойымдамаңдар, мақұл ма? Біз саған сенбейміз, сен ол жалдақшысың. Ең болмағанда айтпадыңыз ба бізге машинаны сататыныңызды? Сол енді айтайын деп отырмын, сендерге өздерің ғой байлап тастаған. Қысқасы, бізге барлық ақшаны қайтарасың, яғни әкемізге. Әйтпесе әкемізге не бүлдіріп жүргеніңді айтып беріңіз. Қайтарам, бәрін қайтарам. Тек менің ағам айтпаңдаршы, өтінші сендерді. Жаңа жеңгеме де осыны айттың. Ағам іштеңе білмей қойсыншы, балдар, мақұл ма? Бәрін қайтарып беремін, рас айтамын. Бопты, тек ақшаны уақытында орнына қойып бер. Жарайды, жарайды, уайымдамаңдар, қойып беремін, бәрін қойып беремін. Жеңеше? Ау. Кіруге бола ма? Кел, кір. Қалайсыздар? Жақсы, шүкір, өзің қалайсың. Жүрміз әйтеуір. Жеңеше. Бекен болыңыз өзіңізге. Таныштық па? Ажалғы амал бар ма деше? Қанша ақша берсек те ағамды аман алып қаламадық деше? Өзіңізге бекен болыңыз деше? Әлі балаларға айтпай тұра тұрайық. Ол балалар ағамды жұмыста деп ойлап жүреді. Жарайды. Мен онда Асылбекті жер қойнауында тапсыруын өз қолыма алайын. Ақылбек аға, кешегі уәдеңіз бойынша бізге дүкеннен заттар әкелуіңіз керек еді ғой? Ренжіменді шықсырамыз кетіп. Ой, аға, сіз өмір сүйтесіз бар ғой? Иә. Соны айтамын, алдында да бізге уәдеңізді беріп алып орындамай қойдыңыз. Сіз жалпы уәдеңізде тұра аласыз ба? Кешіріңдерші мен қыздар. Уайымдамашы, әкеміз келсін, әкеміз бізге барлығын алып береді. Иә, әкеміз сіз сияқты емес. Аға, бүгін қырмын туған күн еді. Жақсы көңіл-күйде болуым керек. Жақсы барықпай, бірақ көп кешіп кетпе. Аға, бүгін құрымның туған күні еді, маған ақша бере тұрыңызшы. Ақша жоқ, жан. Қалмады. Папамның машинасын саттыңыз ғой. Қалай ақша қалмады? Енді кететін жағына кетті ғой. Түгел кетті, қалмады. Бір көк түйінің жоқ. Сіз барлық ақшаны өзіңізге жаттыңыз. Хотя бізге бір түйін болсын қалдырсаңыз болатын еді ғой. Кешіріңдерші мен. Елі, әкемізден сұрайықшы, сол береді ғой. Әкемізге хабарласа қалмайды, мүмкін бос емес шығар. Эх, сағынып кеттім ше. Әкеміз келгенде кафеге барайық, паркке барайық, қыдырайық та. Иә, ал мен әкеме футбол PlayStation ойнаймын. Эх, ертерек келсе екен әкемде. Ассалаумалейкум, аға. Саласы. Түріне қарасақ жақсы емес сияқты ғой. Не болған екен, көңілсіз жүр ғой. Достарымыз ауыр нәрсе айтып қойған шығар. Ауыр айтылған сөздерге қатты мән бермейтін еді ғой. Иә, бірақ
Не болған екен? Жүрегім бір жаман нәрсені сезіп тұр. Аға, болмаса артынан барып анып көрейік та? Болмаса солай жасай. Бірақ өзіне білдіртпеуіміз керек. Әйтсе күдіктеніп қалады. А, жарайды. Кешірші мен аға. Мен сізге қолымнан келгенше көмектестім ғой. Балаларыңыз сізді қатса. Олар сізді әнімінің келеді деп жүр аға. Көрдің ғой, е? Естідің ғой? Я, сонда Асылбек аға қайтыс болды ма не? Я, солай сияқты енді достарымызға не айтамыз? Ішіне айтпай қоямыз, өздері біліп қояды шығар. Жәніз жәннәтті ауысын Асылбек аға. Ақылбек аға, сізден бір нәрсе сұрайын деп едік. Айта беріндір, не нәрсе? Біздің әкеміз қайда? Ұзақ уақытқа кетті ғой. Я, әкелерің жұмыста. Жұмыста ғой. Аға, өтірік айтпаңызшы, әкеміз бұлай ұзақ уақытқа кетпейтін еді ғой, біз білеміз ғой. Балалар, әкелерің жұмыста деймін, мен күніге сөйлесіп тұрамын. Сендерге әрдайым сәлем айтып тұрады, шаршап жүр қазір әкелерің сендерді. Ойымдама тұрмақыл ма? Егер әкемізбен күніге сөйлесетін болсаңыз, неге телефонды бізге бермейсіз? Соны айтамын, біздің де сөйлескіміз келеді ғой. Сөйлесесіңдер сосын, бір күні беремін телефонды мақыл ма? Неге соны ертерек айтпайсыз? Біз әкеміз сағынып жүрміз ғой. Әкеміз қайда? Айтыңызшы. Әкелерің жұмыста. Жұмыста деймін әкелерің. Ішіміз бір жаман нәрсені сезіп тұр. Әлде әкемізге бірдеңе болды ма? Ой, сендерді қоймай қойдыңдар ғой, әке. Короче, мен сендерге өз жауабымды бердім. Соңына дейін білейік, ішім бір жамандықты сезіп тұр. Қайда енді әкеміз, айтсаңызшы? Айтып тұрмын ғой, жұмыста. Не қайда-қайда сұрай бересіңдер менен әкелеріңді? Әкеміз ұзақ уақытқа жұмысқа кетпейді. Сіз бізден бір нәрсені жасырып тұрсыз. Өтініш, бізден ештеңе жасырмаңызшы. Ашығын айтыңызшы, әкеміз қайда? Жарайды, айтам, бірақ өздеріңе бекем болдыр. Әкелерінің ауру асқына болсаң, екі күн бұрын қайтыс болып кетті әкелер. Мен кешіріңдер. Біз сендерге айтамады, тіпті қалай айтарымызды да білмедік. Аналарыңыз әкелерінің жаназасында жүр. Ертең жер қойнауына тапсырамыз әкелер. Неге ертегі айтпадыңыз? Аға, біз тіпті қоштасып тілгерген жоқпыз ғой. Басқа-басқа әкемізден айырыламыз деп ойламадық. Ішім бір жамандықты сезіп жүрген еді. Әкелерінің ауруы асқынып кетті. Ақшам да жетпей қалды. Сол үшін ғой үйдегі заттардың бәрін сатуға тура келді. Дәрілерді алу үшін. Ал машинеге келетін болсақ, әкелерінің ауруы асқынып кеткен көп ақша керек болды. Дәрігерлер де қолынан келгеннің бәрін істеді. Не істейміз енді, балалар өмір ғой. Аман алып қаламадық, не істейміз? Неге бізге соны ертегі айтпадыңыз? Біз басқа шоладық қой. Оны айтайын десем, әкелерің жайлы айту керек. Ал мен сендерді уайымдамасыншы дедім. Рахмет аға, сіз қайта бізге көмектесіпсіз ғой. Енді әкелерің сендерді маған аманат қып қалдырды ғой. Енді мен сендерге бас көз боламын. Ал заттарға келетін болсақ, мен сендердің үйлеріңе көшіп келе саламын, жарай ма? Аға, бізді кешіріңізші. Біз сізге қатты сөйлеп қойдық. Біз білмедік сіздің мұнда екеніңізді.
бір нәрсені толық білмесеңдер, жаман пікір қалдырмаңдар, мақұл ма? Мен барлығым сендер үшін істедім ғой. Әйтпесе кемес істедім бұжын. Рахмет аға сізге. Қиналған кезімізде қасымызда болып табылдыңыз. Оқасы жоқ балапандар. Сендер үшін ғой бәрі. Қатты ұят болды. Тіпті не айтарымды да білмей қалдым. Айтпаш, біз осы уақытқа дейін Ақылбек ағаны жеп көріп жүрдік қой. Мына жағдайдан кейін жақсы көріп кеттім ғой. Әкемді сағындым. Әр адамның өзінің уақыты бар. Жақсы адамды ерте кетеді дейді ғой. Ең бастысы әкеміз ешкімнің ала жібін аттамай дүниеден өтті ғой. Адам болып келіп, адам болып кетуім арман деп айтатын еді. Енді бізде Ақылбек аға бар. Ол кісі бізге әке орнына әке болады. Сәлем супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін атанаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.